Бүгін Түркістан қаласындағы белсенді өмір сүру орталығы ғимаратында әділдік және өркендеу қоғамдық қорының Түркістан облыстық өкілдігінің ұйымдастыруымен «Адал еңбек игілікті қоғам» атты іс-шарасы болып өтті. Басқосуға аталған қордың өңірдегі жетекшісі Әдемау Толысбаева, қор жақтасы журналист Түркістан медиа жауапкершілігі шектеулі серіктестігінің атқарушы директоры Телман Бисен, қордың сарапшы маманы Амангелді Қалыбек, қала ардагерлері және бақ өкілдері қатысты. 1 қазан еңбек ардагерлерінің күні, осы күнге орай біз мына еңбек ардагерлерінің Түркістан қаласының еңбек ардагерлерін құттықтауға келіп отырмыз. Мұнда құттықтауға келген ардагерлердің ішінде мына дәрігерлер, инженерлер, трактор иесі, машина иесі, теміржолда істеген, білім саласында істеген ардагерлердің ішінде елеулі азаматтарымызды қолдап, қорғап, оларға рахмет айту үшін келіп отырмыз. Жалпы бұл кісілердің еңбегі орасан зор. Осы кісілердің арқасында мына елдің экономикасын дамуына өз үлесін қосып, бүгінгі күнге жетіп отырғанымыз. Және де көп жағдайда өкінішке орай біз мына еңбек адамдарын өз дәрежесінде қорғай алмай келеміз, бірақ алдағы уақытта бұған қатты көңіл бөліп отырмыз. Өздеріңіз білесіздер, мына ел президенті Қасым Жомарт Тоқаев та бұл мәселеге үлкен назар аударып отыр. Келесі жылы еңбек адамдарының жылы деп. Сондықтан да бұл салаға үлкен көңіл бөліп, алдағы уақытта еңбек адамдарын қолдап, қорғап, үлкен нәтижелерге қол жеткіземіз деген үміттеміз. Жиында Түркістан өңірінде әр салада өнімді еңбек еткен еңбек ерлері, ардагерлер қоратынан алғыс хатпен марапатталып, сый-сияпат жасалды. Олардың қатарында ардагер ұстаз Сауырбай Қожаханов, ардагер құрылысшы Қожамберді Қиянбеков, ардагер теміржолшылар Кеңес Мәрсәлұлы мен Дәулеткерей Оспанов, ардагер тракторшы Дариға Ботабекова, ардагер тігінші Назипа Сықақова, Қазақстан Республикасының мәдениет қайраткері, Түркістан қаласы әйелдер алқасының төрайымы Ұлжан Әбенқызы, құрмет орден иегері ғалым тарихшы Баян Адырбек, зейнеткер іс жүргізуші Әлия Ламашарипова, әлеуметтік психолог маман Әсел Жүзбай қызы сынды сала ардагерлері бар. Кеше 1 қазанда халықаралық қарттар күні аталып өтті. Оның алдында 2013 жылдан бастап сол кездегі елбасымыз Нұрсұлтан Назарбаевтың айтуымен, нұсқауымен бізде еңбек күні белгіленген болатын. Сол ол 42 айының соңғы жексенбісі болатын. Мінекей содан бері жыл сайын бізде еңбек күні қарттар мерекесі қатар тойланып келеді. Тойланғанда аталып келеді. Әрине, бұл нені білдіреді? Бұл екі мерекенің де атаулы күннің де мақсаты еңбек адамдарын бағалау. Бар өмірін адал еңбекке арнаған, өмір бойы қызмет істеген, сол арқылы еліміздің өсіп өркендеуіне үлес қосқан жандардың еңбегін бағалап, олардың бүгінгі күндегі жағдайлары қалай? Олар өз дәрежесінде мемлекет тарапынан қамқорлық көруде ме? Олардың еңбегі жақсы аталып жатыр ма? Мінекей соған байланысты. Сондықтан да бұл өте сондай жоғары дәрежеде аталып өтіп жатыр. Кездесу соңында Түркістан қаласының белсенді ұзақ өмір сүру орталығы ардагерлерінен құралған өнерпаз әжелер өз өнерлерін ортаға салып, жиылған қауымға көтеріңкі көңіл күй сыйлады. Өз кезегінде еңбек ардагерлері Кеңес Мәрсәлұлы, мәдениет саласының қайраткері Ұлжан Әбенова, ғалым, тарихшы Баян Адырбек, әділдік және өркендеу қоғамдық қорының қолға алған шарасына барша ардагерлер атынан алғыстарын білдірді.